сәлеметсіздер ме құрметті оқырмандар ә, құрметті студенттер ә, бүгінгі біздің математикалық сауаттылық пәнінен экспресс марафонымызды бастаймыз экспресс марафонымыздың алғашқы сабағы ә, бірінші сабақ яғни жалпы сандар теориясына байланысты сандардың модасы медианасы арифметикалық ортасы және өзгеріс ауқымы тақырыбындағы есептерді шығарып үйренетін боламыз және де мен сіздермен бірге математика пәнінің мұғалімі баққожа ағайларыңыз олай болса сабаққа мұқият назар аударып тыңдайық а, жақсы олай болса сонымен а, сандардың модуласы дегеніміз не медианасы дегеніміз не арифметикалық ортасы және өзгеріс ауқымына байланысты есептерді біз қалай шығарамыз ол есептерді шығару қатты қиын емес жалпы бізге бір мысал берілсін мысалы мынандай есеп қандай да бір ә, мектептің ы ә, яғни ә, мысалы оныншы сынып оқушыларының іыы қандай да бір оныншы сынып оқушыларының он оқушының ә, бақылау жұмысынан алған бағалары берілсін бізге мысалы иә мысалы бізге берілсін бақылау жұмысын бірінші оқушының алған бағасы мысалы бес болсын екінші алған оқушының бағасы төрт үшіншінікі үш одан кейін 4, бес төрт бес бес мысалы қанша оқушынікін жаздым қазір сегіз күн жазыппын төрт және Ә, мысалы тағы да ә, болсын төрт бала қойсын иә жарайды енді бізде он оқушының бақылау жұмысынан алған бағаларының саны яғни қараймыз бес төрт үш төрт бес төрт бес бес 4, төрт 4, 5, 4, 5, 5, 4, 4, 4, деген бағалар алды мысалы біз енді осы сандар қатарының берілген сандар қатарының ә, модасын медианасын арифметикалық ортасын және де өзгеріс ауқымын табайық бірінші біз ең бірінші бұл сандар қатарын біз міндетті түрде өсу ретіменен орналастыруымыз керек немесе оның вариациялық қатары деп аталады яғни вариациялық қатар дегеніміз құрметті оқырмандар вариациялық қатар деген болады сандар қатарында жазып қойыңыздар вариациялық қатар ол ә, сандар қатарының өсу ретімен немесе кему ретімен орналасуы яғни ол вариациялық қатар деп аталады көбінесе біз бұны ә, өсу ретімен орналастырамыз енді вариациялық қатар ең бірінші өсу ретімен орналастыратын болсақ алғашқы ең кіші сан үш, біреу, біреу ғана иә енді төрттік бағалар санайық бір екі үш төрт бес бес оқушы төрт алған екен бір екі үш төрт бес одан кейінгісі бестік бағалар төрт оқушы бес алды деген вариациялық қатарды міндетті түрде не үшін көрсетіп жатырмын қазір біз бұл вариациялық қатарды білмейтін болсақ онда біз олардың өзгеріс ауқымын немесе кешіріңіздер медианасын табуға кішкене қиындық туындатады бұл вариациялық қатар сандардың медианасын табуда көмектеседі енді біз бірінші алғашында енді сандардың модасы дегеніміз не деген сұраққа жауап берейік енді бұны біз кестені құратын болсақ құрметті оқушылар кесте құратын болсақ Әне үштік бағалар төрттік баға және бестік баға алған оқушылардың санына байланысты біз кесте құратын боламыз мысалы барлық сұраққа ортақ жауап беру үшін мен кесте құрып алайын яғни біз қандай да бір икс деген сөз яғни қандай да бір таңдама ол бізде үштік баға яғни x деген бағалар саны оқушылардың алған бағалары үш төрт және бестік бағалар яғни одан кейінгі м дегеніміз енді бұл жердегі м деп отырғанымыз үштік бағалардың саны бұл немесе абсолютті жиілік деп аталады Ха, кейде яғни үштік бағаның яғни жиілігі немесе жиілігі дегеніміз ә, саны үштік баға алған оқушылар саны қанша біреу келесі төрттік бағалар алған оқушылардың саны қаншау бесеу иә қарайтын болсаңыздар және бестік бағалар алған оқушылар саны нешеу төртеу үштік баға яғни біреу деген сияқты түсінікті ғой яғни төрттік бағалар алған саны оқушылар саны бесеу және бестік бағалар алған оқушылар саны төртеу енді бізге санның модасы деген яғни кейде оны біз математикада моданы м о яғни әріпіменен белгілейміз бұл сандар қатарының модасы яғни жиілігі ең үлкен сан сандар қатарындағы жиілігі ең үлкен сан біз сол сандардың модасы деп атайды екенбіз яғни үштік бағалар сан біреу төрттік бағалар саны бесеу бестік бағалар саны төртеу немесе яғни сандар қатарында ең көп кездесетін сан қандай сан төрт саны иә яғни жиілігі ең үлкен сан бізде санның модасы деп аталады екен жазып алыңыздар яни санның модасы бұл жерде сандар қатарының модасы төртке тең түсінікті ғой міне бұл модасы болып табылады келесі кезекте енді медиана дегеніміз не медиананы біз табу үшін құрметті оқырмандар бұл жерде міндетті түрде сандарды бірінші кезекте вариациялы қатарын құрып аламыз яғни yani, вариациялық қатар біз дәл осы күйде санның медианасын тапсақ тұрған күйде онда ол қате болып табылады міндетті түрде вариациялық қатар бойынша ә, санның медианасы табылады яғни yani, өсу ретімен орналастырып аласыздар санның қатарын ә, сонда осындағы ә, көрсетілген ортасында тұрған сандар сол санның медианасы болып табылады мысалы біздер сандың қатарында он сан бар қарасаңыздар яғни yani, сандар қатарында он сан көрсетілген Ә, соның ортасында тұрған сандар нешінші сандар мысалы ә, қарайтын болсаңыздар нешінші сандар ортасында орналасқан бір екі үш төрт бес оң жағында бес сол жағында бесеу болатын болса ортасынан аламыз мінекей үш 4, 4, 4, төрт яғни ортасынан міне бөлетін болсақ оң жағында бес сан қараңыздар иә сол жағында бес сан тұр мына қақ ортасында тұрған сандар сонда қараңыздар төрт және төрт деген сандар иә құрметті оқырмандар енді қақ ортасында тұрған екі санды аламыз енді қандай да бір ғана сан тұрған жоқ қой ортасында екі сан тұрғандығын көріп тұрсыздар яғни сол екі санды қосып екіге бөлесіздер яғни медиана ол тең болады төрт қосылған төрт бөлінген екі ол тең сегіз бөлінген екі сегізді екіге бөлсеңіз яғни төрт болады яғни бұл сандар қатарының медианасы төртке тең екен модасы да төртке тең екен енді арифметикалық ортасы яғни барлық сандардың қосындысын ә, бағалар санына бөліндісіне тең яғни арифметикалық ортаны біз ә, ә, қазірше ә, негізінде арифметикалық ортаны немесе математикалық күтім деп атайды м икс белгілейді және ә, математикалық күтім деп атайды оны немесе арифметикалық орта оның ә, жалпы арифметикалық ортаны табу үшін біз ә, сандар қатарындағы барлық сандарды қосамыз яғни үштердің санына нешеу біреу ә, үш көбейтілген бір қосылған төрттер саны нешеу бесеу яғни төртті беске көбейтеміз және қосылған бесті төртке көбейтеміз өйткені бестік бағалар саны төртеу және бөлеміз барлық сандар нешеу бір бес төрт яғни он иә бір бес төрт және онға бөлесіз барлық сандардың санына. Сонымен, есептейік. 3 қосылған 20, қосылған 20 бөлінген 10. Әне бұл жерден сіздер көріп тұрсыздар 43 бөлінген 10, ол тен болады 4 бүтін 10-нан 3-ке. 10, 10. Сұнтығы, бұл бізде арифметикалық ортасы, бұл сандар қатарының арифметикалық ортасы 4,10-ден 3-ке тенгіз. И одан кейін төртінші яғни мына жерге мен мынаған ә, медиана деп жазып қояйын медиана мынаған ә, арифметикалық орта немесе кейде математикалық күтім деп те аталады м икс арифметикалық орта арифметикалық орта және ең соңғысы бізде өзгеріс ауқымы өзгеріс ауқымыз біз ә, біз математикада әр әріпменен белгілейміз өзгеріс ауқымын мәнін табу үшін сандар қатарында берілген ең үлкен ә, таңдама яғни ең үлкен санның ең кіші саннан айырмасы яғни арифметикалық яғни бұл сандар қатарының өзгеріс ауқымы деп аталады яғни бес азайтылған үш ең үлкен сан яғни беске тең ең кіші сан бұл сандар қатарындағы үшке тең екеуінің айырмасы екіге тең яғни өзгеріс ауқымы екіге тең екен түсіндіре алдым ба құрметті оқушылар өзгеріс ауқымы мінекей негізі ә, біз осы төрт нәрсені біліп алсаңыз яғни есептер шығарғанда қатты қиындықтар туындамайды мысалы біз тағы да есептер қарастырайық мен сіздерге тағы да ә, жеке топтарыңызға отыз есеп жіберетін боламын сол отыз есептің ішінен мен бес есепті таңдап алған болатынмын осы сол есептерді қалай шығаруға болатындығын қазір көрсетейін сол есептерді шығару барысында осы шығару тәсілдерін пайдаланып шығарсаңыздар қалған есептерді қалған жиырма есепті өте жақсы деген баға аласыздар деген сенімдемін мысалы бізге берілсін мынандай есеп берілсін бізге жалпы екі санның арифметикалық ортасы 15 беске тең ал айырымы 12 екіге тең осы сандарды табыңыз деген сұрақ берілген екен қарай бұл есепті шығару үшін не істейміз яғни екі санның арифметикалық ортасы бірінші сан бізде болсын X, екінші сан Y болсын яни арифметикалық ортасы екі санды қосып екіге бөлсек оның арифметикалық ортасы пайда болады иә екі сан қой екіге бөлесіздер ал егер үш сан болса үшеуін қосып үшке бөлесіздер деген сөз яғни екеуін қосып екіге бөлсек арифметикалық орта тең он беске және бұл сандардың айырымы он екіге тең екен яғни x азайтылған y тең он екі деген теңдеулер жүйесін құрастырасыздар да есепті әрмен қарай шығара берсеңіздер болады яғни иx қосылған тең бұл жерде екіні он беске көбейтесіздер иә пропорция түрінде яғни отыз болады азайтылған y тең енді бірінші тең ә, бірінші теңдікпен, теңдік пен екінші өз, теңдік өзара екеуін қоссақ бірінші ә, теңдік пен екінші теңдікті екеуін бір біріне қоссақ X пен X екеуі қосылады еке екі X болады плюс игрек пен минус екеуі жойылады да ноль болады иә тең және отыз қосылған он ек екі бізде қырық екі x тің мәні қырық екіні екіге бөлгеге тең иә қырық екі бөлу екі ол тең жиырма бірге демек бірінші санымыз жиырма бірге тең екен ал екінші санымыз y табу үшін мына жерге қоя мысалы x тің орнына жиырма азайтылған y тең он екі енді осы жерден y табатын болсаңыздар ол жиырма азайтылған он екіге тең және y тең бізде тоғызға сонда бізде бұл сандар жиырма және тоғыз деген сандар д жауабы екендігін көресіздер түсінікті келесі түсінікті болса келесі есеп оқушының бір ай бойы математика пәнінен алған бағалары берілген яғни бес төрт бес бес үш төрт бес бес оқушы бағаларының арифметикалық ортасының жүздік үлеске дейінгі жуық мәнін және модасын табыңыздар енді бестік бағалардың саны қанша төрттік бағалардың саны қанша үштік бағалардың саны қанша көрейік иә үштік бағалар мысалы бұл жерде біреу екен иә қарайтын болсаңыздар төрттік бағалар саны тең санап көрейік қанша біреу екеу иә екі төрттік баға бар екен және бестік бағалар қараймыз ол тең болады бір екі үш төрт бес бес бестік бағалар саны бесеу екен енді жоқ бізде және төрттік баға бар екен ғой мына жерде бір төрттік бағаны ұмытып кеткен екенбіз яғни үшеу екен төрттік бағалар саны үшеу иә енді осы жерден оқушы бағаларының арифметикалық ортасының дейді ә, бізге жүзік үлеске дейінгі жоқ мәнін және модасын табыңыз модасы белгілі яғни жиілігі ең үлкен сан ең көп кездесетін сан ол бес яғни модасын сразу жазып қойсаңыздар болады м о тең беске енді арифметикалық бар. арифметикалық ортасы яғни mx иx деп белгілеп қойыңыздар ол тең бізде үштік бағалар біреу үш, бір, үш көбейтілген бір қосылған ә, төрттік бағалар үшеу төрт көбейтілген үш қосылған бестік бағалар бесеу бес, бес көбейтілген бес бөлінген қанша бөлінген барлық бағалар саны бір үш бес тоғыз яғни тоғызға бөле саласыздар болды сонымен қараймыз үшке бірді көбейтсек үш төртке үшті көбейтсеңіз яғни үш қосылған он екі қосылған жиырма бес бөлінген тоғыз деген сияқты тең бұлардың қосындысының мәні яғни он екіні үшке қоссаңыздар болады қаншаға тең он беске он 25 жиырма беске қоссаңыздар қырық қырық бөлу тоғыз енді қырықты тоғызға бөлетін болсаңыздар ол тең болады қаншаға төрт бүтін тоғыздан яғни қалдығы қанша яғни отыз алтыға төрт бүтін тоғыздан төрт деген мәнге ие болатынын көріп тұрсыздар ал ол бізде яғни төрт қосылған тоғыздан төрт қой енді тоғыздан төрт деген сөз ол сіздер білесіздер жалпы қаншаға тең болады 4-ті төртті тоғызға бөліп көріңіздер төрт тоғызға бөлмейді қырық деп нөлден қайтаратын болсаңыздар нөл өтір қойып қырықты тоғызға бөлсеңіздер ол жерде қанша болады төрттен бересіздер отыз алты азайту там төрт тағы да төрт төрт кете береді отыз алты шексіз жаңағы төрттердің қайталанатындығын көріп тұрсыздар периодта иә төрт қосылған нөл бүтін периодта төрт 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 екендігін көріп тұрсыздар иә демек бұл төрт бүтін периодта төртті береді енді бізге сұрақта нені айтып жатыр периодта төрт түсінікті ғой иә құрметті оқушылар бұл жерде төрттің қайта қайта қайталануын көрсетеді мұндағы периодта төрт деген сөз жақшаның ішінде енді қарайтын болсаңыздар ағы, бізде арифметика ортасының жүздік үлеске дейінгі жуық мән жүздік үлес деген сөз үтірден кейінгі екі сан болу керек міндетті түрде жүздік үлес яғни нөл бүтін жүзден бірдеңке деген сияқты сонда бұл жерден қарап тұрсаңыздар төрт бүтін жүзден қырық төрт деген мәнді көріп тұрсыздар жуық шама түсінікті ғой жәғни бағасы оқушының жүз екеске дейінгі бағасы төрт бүтін жүзден төртке тең екен ал модасы беске тең түсіндіре алдым ғой бүтін жүзден қырық және бес деген сан жауабы б жауабы екен түсінікті ғой олай болса келесі есеп он бірінші есеп натурал саннан құралған қатар тоғыз саннан тұрады сандық қатар он санынан басталып дейді яғни бірінші сан он екен так бірдей санға артады қандай да бір санға артады яғни арифметикалық прогрессия деген сөз ғой иә балалар бірдей санға артады және 98 сегіз санымен аяқталады он қосылған қандай да бір д саны келесі сан он қосылған яғни тағы да д қосу д болып кете береді он қосу, қосу екі д болады тағы сол сияқты ең соңғы және оныншы сан тоқсан сегізге тең екен аяқталды осы сандық қатардың медианасын табыңыздар енді қараймыз бірінші бұл тізбектің бірінші мүшесі онға тең а бір тең он деп белгілеп аласыздар және соңғы оныншы мүшесі а он тең тоқсан сегізге енді арифметикалық ортаның нш мүшесінің формуласы деп формула жазып қойыңыздар оның формуласы ан тең а бір қосылған n минус бір көбейтілген деген формула бар мұндағы N дегеніміз жалпы мұна, мұндағы n менн тең яғни арифметикалық прогрессияның нші мүшесінің формуласы бірінші мүше мұнда көрсетілген енді сонда бізде а оныншы мүшенің формуласы бізде а бір қосылған әнің орнына онды қойсаңыздар он азайтылған бір болады да 9 ды солай ғой енді осы жерден арифметикалық ә, бұл прогрессияның яғни ә, д ә, айырмасын табатын болсақ а он бізде 98 сегізге тең иә а он тең тоқсан сегізге а бір тең онға он қосылған тоғыз яғни мына жерге 10 он деп жазып қойдым тоқсан сегіз тең он қосылған тоғызды енді осы жерден так 9 ды ә, тең болады 98, сегіз азайтылған он тоқсан азайтылған он ә, яғни 9 ды тең болады ә, 80, сегізге тоқсан сегізден яғни онды алып тастайтын болсаңыздар бізде он саннан басталады дұрыс бірдей санға атады әне тоқсан сегізмен ақталады осы сандық қатардың медианасын жақсы сонда ұм, көріп тұрғандарыңыздай 9 д тең сексен сегізге енді ә, д ның мәнін қарайтын болсаңыздар сексен сегіз бөлінген тоғызға тең болады иә құрметті оқырмандар Ә, бірақ бізде жазылып тұр натурал саннан құралған қатар тоғыз сан а тоғыз саннан тұрады екен кешіріңіздер мына жерде он саннан тұратын қатар қылып ж онда тоғыз саннан тұратын болса бізде мынау а он емес тоғызыншы сан болады иә кішкене өзгертіп жіберейік а тоғыз тең тоқсан сегізге демек анің формуласы мынау яғни бізде а 9 деп жазасыздар мына жерде а бір қосылған онда ннің орнына тоғыз қойсаңыздар тоғыз азайтылған бір сегізді болады а, так 8-ді мынауымыз 8-ді болады сонымен мен сегіз мына жердің барлығы 8-ді. А, 8 ді, -ді деп өзгертейік 8-ді тең 88ге д ның мәні 88 бөлінген сегіз сонда солай ғой сонда д тең бірге енді медианасын табу енді қарап қарайтын болсақ бірінші сан бізде он екінші сан қандай сан болады 11 бірді қосасыз ғой онда д ның мәні он бірге тең болғандықтан екінші сан демек жиырма деген сияқты одан кейінгі үшінші сан жиырма бірге 11 бірді қосасыз отыз екі отыз екіге он қосасыз қырық үш қырық үшке он қосасыз елу төрт елу төртке он бірді қосасыз там қанша болады алпыс бес он бірді қосасыз оған қанша болады алпыс жетпіс алты ә, одан кейінгі жетпіс алтыдан кейін сексен жеті және тоқсан сегіз тоғыз екен қарасақ иә расында да тоғыз сан берілген осы сандардың ортасында тұрған сан бізде сандар қатарының медианасы болып табылады солай ғой мына сандардың ішіндегі қақ ортасында тұрған сан қай сан екен қараймыз яғни тоғыз санның ішіндегі тұрған қақ ортасында тұрған сан ол бесінші сан екенін білеміз иә құрметті оқырмандар өйткені бесінші санның оң жағында төртеу сол жағында төрт сан иә төрт сан орналасқан оң жағында төрт сан орналасқан сол жағында төрт сан орналасқан қарасаңыздар иә демек қақ ортасында орналасқан сан елу төрт яғни бұл сандар қатарының медианасы mе тең елу төртке кешіріңіздер елу төртке түсінікті Сынды ғой түсіндіре алдым ба яғни елу төрт б жауабы екен жақсы келесі есеп он есеп сыныптағы 22 екі оқушының бойларын өлшеді диаграмма бойынша оқушылардың бойларының медианасын табыңыз қарайық біз яғни жүз отыз оқушылар саны төрт оқушы иә төрт оқушының бойы жүз отыз екі сантиметр оқушының бойы жүз отыз және екі оқушының бойы жүз қырық және 6 оқушының бойы 143 сантиметр. Енді қарайтын болсаңызда, барлық қанша оқушы деген сұраққа жауап берек. 4, қосылған 10, 14, 14-ке 2-ні қосатын болсақ, ә, бізде қанша болады? 16, 16-ға 6-ні қосақ, 22. Барлығы 22 оқушы. 22 оқушы болса, онда қараңыз, онда нешінші оқушы қақ ортасында тұр деген сұраққа жауап береміз. Бұлардың барлығы қарып тұрсаңыздар, бойлары яғни вариациялық қатар екендігін көріп тұрсыздар өсу ретімен орналасқан иә жүз отыз екі жүз деген сияқты иә қақ ортасында орналасқан ән жүз отыз деген яғни оқушылар төртеу жүз отыз бес он жүз қырық бір екеу сонда қақ ортасында сан тұрған оқушылар ә, қайда орналасқан ол жиырма екі оқушының екіге бөлсеңіздер қарасаңыздар он бір иә яғни ол ә, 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 мұна жақтар, мысалы, қандай бір 11 оқушының boyы, мұна жақта 11 оқушының boyы орналасқан. Қақ ортасынан белгілейтін болсаңдар, э, сонда ортадағы 11-ші оқушы мен 12-ші оқушының ойларын қосып етке бөлінген кетейін ғой. Келсесіздер ме? 11-ші оқушы мен 12-ші оқушы. Мысал қараңыздар, 4 пен 10-ды қоссаңдар, барлығы 14 оқушы Демек, 11-ші және 12-ші оқушылардың бойлары қанча да? 135 сантиметр екендің көресеткені, бізде мұна жерде 4 оқушынан кейінгі, 5-ші, 6-ші, 7-ші, yani 5-ші оқушынан баса 14-ші оқушыға дейінгі оқушылардың бойларды, дәне 135 екенін көртістер. Ал бізге 11-ші және 12-ші оқушылардың бойларының ұзындықтар екерек, олар бізде 135-ке тейін екендің яғни жүз отыз беске қосып екіге бөлесіздер иә ортасында орналасқан яғни 11 бірінші және он екінші оқушылардың бойларының сандары ұзындықтар. екіге бөлесіздер ол жүз отыз бес болады иә түсінікті ғой яғни жауабы жүз отыз сантиметр екен а жауабы түсіндіре алдым ба олай болса келесі есеп ә, келесі Кеседе ақкөл ауылындағы барлық яғни нөмірі бірінші нөмір екінші нөмір үшінші мектептердің төрт жылдағы мектеп бітіруші оқушылардың саны көрсетілген кестені пайдаланып ақкөл ауылында әр жылғы мектеп бітіруші оқушылардың санының өзгеріс ауғымының ең үлкенін табыңыз дейді мысалы қараңыздар 2014 мың он жылғы бітірген оқушылар саны бірінші мектепте 45, бес екінші мектепте 35, бес үшінші мектепте отыз үш енді өзгеріс ауқымы бол бізде р иә екі мың он төртінші жылғы өзгеріс ауқымын қарайтын болсақ өзгеріс ауқымы не дедік біз жаңа ғана ең үлкен мәннен ең кіші мәннің айырмасы яғни ең үлкені қырық бес ең кішісі отыз үш яғни қырық бестен отыз үшті азайтсақ қанша болады яғни он екіге тең яғни өзгеріс ауқымы он екіге тең екендігін көріңіздер бір екі мың он төртінші жылы екі мың он бесінші жылғы, жылғы өзгеріс ауқымын қарайық қарайтын болсақ ең үлкені елу алты ең кішісі жиырма бес яғни елу алтыдан жиырма бесті азайтамыз тең болады ол отыз бірге иә келесі өзгеріс ауқымы р ең үлкен яғни алпыс бір ең кішісі отыз тоғыз алпыс бірден отыз азайтасыз тең бұл жерде азайтатын болсаңыздар яғни мына жерде екі жиырма екі деген енді ең соңғысын қарайық өзгеріс ауқымы р тең жиырма азайтылған он яғни ол тең болады 11-ге. түсінікті ғой енді бізге сұрақта не деп тұр ә, әр жылғы мектеп бітіруші оқушылардың санының өзгеріс ауқымынң ең үлкен табыңыз ең үлкені бізде 31 бір екендігін көріп тұрсыздар сонда ол қай жыл 2015 мың он бесінші жылы отыз оқушы өзгеріс ауқымы е жауабы екен түсінікті ғой иә жақсы олай болса ыыы өзгеріс ауқымына жалпы арифметикалық ортаға байланысты модаға медианаға байланысты тақырыптар түсінікті болса і үйге берілген тапсырмаларды толықтай орындаймыз тағы да бұдан бөлек і яғни барлығы 30 есеп мына жерде көрсетілген есептер бар яғни бес есепті көрсетіп отырмын енді барлық тақырыптар айтылған тақырып бойынша қамтылды деген ойдамын егер сұрақтарыңыз болса жекеге жазсаңыздар болады әрқашан сұрақтарыңызға жауап беруге дайынбыз келесі екінші марафонымыздың, а, марафонымыздың келесі екінші сабағында кездескенше сау болыңыздар